Ыбырай Алтынсарин бұл кім? Бала, бала, бала деп түнде шошып оянған, түн ұйқысын төрт бөліп, түнде бесік таянған, аялы қолда талқытқан, қаймақты сүттей балқытқан, суық болса жөргегін қорғасын оқтай қалқытқан, айналасына ас қойып, айдынды көлде шалқытқан, қолын қатты тигізбей, кірі көйлек кигізбей, иісін жұпар аңқытқан. Мұқағали Мақатаев, үш бақытым. Ең бірінші бақытым халқым менің, соған берем ойымның алтын кенін. Ол бар болса, мен бармын, қор болмаймын, қымбатырақ алтыннан нарқым менің. Ал екінші бақытым тілім менің, тас жүрекпен тіліммен тілім дедім. Кей кейде дүниеден түңілсем де, қасиетті тілімнен түңілмедім. Бақытым бар үшінші отан деген, Құдай деген кім десе отан дерем. Оты сөнген жалғанда жан барсың ба, ойланбай-ақ келдағы отауменен. Абай Құнанбаев, ғылым таппай мақтанба. Ғылым таппай мақтанба, орын таппай баптанба, құмарланып шаттанба, ойнап босқа күлуге, бес нәрседен қашық бол, бес нәрседен асық бол, адам болам десеңіз, тілеуің өмірің алдыңда, оған қайғы жесеңіз, өсек өтірік мақтаншақ, еріншек бекер мал шашпақ, бес дұшпанды білсеңіз, талап еңбек терең ой, қанағат рахым ойлап қой, бес асыл іс көнсеңіз. Рахмет. Абай Құнанбаев, қыз. Ақ киімді, денелі, ақ сақалды, соқыр мақау танымас тірі жанды. Үсті басы ақ қырау, түсі суық, басқан жері сықырлап келіп қалды. Дем алысы ысқырық, аяз бен қар, кәрі құдан қыс келіп әлек салды. Ұшпадай бөркін киген оқшыр айтып, аяз бенен қызарып ажарланды.